Бәріңізге ассалаумағалейкум. Сіздермен Керек арнасы. Ең шипалы дәмдеуішті білесіз бе? Видео басталмай тұрып лайк басып, достарыңызбен бөлісіп, видеоға комментарий қалдырып отырыңыздар. Қаламбыр хош иісі, татымды және күйдіргіш дәмімен ғана емес, сонымен қатар пайдалылығымен де танымал. Ол халық медицинасында көптеп қолданылады. Аллергия кезінде ертеден ақ халық емі кітаптарында қаламбырды тыныштандырушы құрал ретінде пайдаланғаны белгілі. Қаламбыр аллергияға да қарсы көмектеседі. Буындардың ауруы кезінде. Қаламбыр майы буындар ауруында артрит және артроз кезінде жақсы көмектеседі. Ол үшін қаламбыр майына сүлгіні батырып, ауырған буынға басыңыз, сосын массаж жасаңыз. Қан диабеті кезінде. Қаламбырды күнделікті дәмдеуіш ретінде пайдалану қандағы қант және зиянды холестерин деңгейін түсіреді. Бұл диабеттің тамыр атеросклерозының алдын алады. Бас ауруы кезінде. Қаламбыр әртүрлі бас ауру кезінде де жақсы көмектеседі. Қаламбыр қосылған сүт үздіксіз бас ауруы, бас сақинасы жайында дәрі секілді әсер етеді. Тіс ауруы және жағымсыз иіс кезінде қаламбыр тіс ауруын басып, қабынуды тоқтатып, стоматитті емдейді. Ал сіз бұл дәмдеуішті қолданасыз ба? Төменде жазып кетіңіздер. Денсаулығыңыз мықты болсын.